Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Казбизнес арнасы. Бұл интернеттен ақша табу арналған канал. Достар, егер де арнаға тіркелмесек, тіркеліп, осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Сонымен қатар арнаға тіркелуді де ұмытпасаңыздар, зор болатын еді. Видео деген вкладкада керемет схемалар бар, соларды көріп өтсеңіздер болады. Ал мен осы видеомды бастайын. Достар, бүгін осындай проект бар екен, Lucky Draw деген, яғни колесо фортуны систер бонус арқылы, яғни ақша тауып жатқандар бар екен. Ол жерде, міне, қарайтын болсаңыздар, өзінің осындай несінен ақ көре аламыз. Мына жерде бонус деген нені бас деп, міне, 20%, бір бәле 15% деп шығып тұр екен. Бонус деген вкладканы қарайтын болсаңыздар, бұл жерде, міне, әр шақырған достарыңыз үшін бір рулетка, яғни тегін болады. Яғни бір досыңыз шақырдыңыз, бір рулетка тегін. Сонымен қатар, міне, трансфер істеу арқылы тағы да балансқа 0,20 немесе 0,30-дай доллар алуға болады дейді. Специальный бұл жерде мен бір lucky draw қалдырып қойдым. Бұл жерде басу үшін go деген батырманы басамыз. Міне, осталось один попытка. Go деген батырманы басып көрейік. 0,01 ғана, яғни колесо фортуны берді. Осылай арқылы біз ақша таба аламыз. Енді мой кабинетті басып көрейік. Менде уже 0,71, яғни баланста доллар бар екен. Withdrawal қанша екен? Бірінші трансферный код жаз деп жатыр екен. Өзім собственно паролімді жазатын боламын. Submit деген батырманы басамыз. Set successfully деп шықты. Обновить пароль деген батырманы басамыз. Аты жөнімізді, emailді, одан кейін USDT TRC 20 адресімізді жазамыз. Достар, одан кейін обычный кошелекке тіркеліп болғаннан кейін кәдімгі сумманы көре аламыз. Енді 1 доллардан бастап шығаруға болады деп айтып жатыр барлығы. Енді мен жаңа видеоны удалить етіп жіберіппін, сондықтан да қазір қайтадан түсіріп жатырмын. Достар, егер видео ұнаса, осы видеоға лайк басып, коммент жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған мен, Казбизнес арнасы.